Бастақпараттық арна өзімсін жалғастырат. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Армысыздар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Елена Рыбакинаны Индиан Уиллстегі беделді турнирде жеңіске жетуімен құттықтады. Біздің спортшымыз асқан шеберлігін жеңіске деген бұқалмас ерік жігерін және спорттағы жоғарғы мәдениет үлесін көрсетті. Елена әлемдегі үздік корттарда жаңа жетістіктерге жете береді деп сенемдет президент. Өзгеде тақырттарбен жалғастырай, ArcelorMittal Теміртау компаниясына 16,5 миллион теңге айыппұл салынды. Кәсіпорынның 7 шахтасы мен орталық кен байыту фабрикасы мерзімі өткен қауіпсіздік құралдарын пайдаланып келген. Арнайы тексеру кезінде 89 құрылғының жарамсыз екені анықталды. Мамандардың айтуынша, мұндай құралдар қызметкерлердің өмірі мен денсаулығына тікелей әсер етеді. Себебі жер асты тас көмір қазу кезінде арнайы өлшеу құралдарының көмегімен қауіптің алдын алу болат. Егер ол дұрыс істелмесе, шахталарда кен қазу қаупы саналады. Қарағанды облыстық прокуратурасының ұсынысымен ArcelorMittal әкімшілік жауапкершілікке тартылып, кәсіпорынға олқылықтарды жедел жою туралы тапсырма берілді. Қызылорда облысын еліміздің орталық аймақтарымен жалғайтын Қызылорда Жезқазған жолы көп жылдан бері күрмеуге келмеген мәселелердің бірі еді. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша өткен жылы жоба құрылысы басталған болатын. Қазірге дейін қандай жұмыстар атқарылды, күре жол құрылысын көріп қайтқан тілшіміз тарқатып айтсын. Есек аяң жүріс. Шаңы бұрқыраған жолмен тәулігіне мыңдаған көлік арлы-берлі қатынауға мәжбір. Өйткені бұл күре жол еліміздің батыс, оңтүстік аймақтарын орталық солтүстік Қазақстанмен байланыстырып тұр. Бір кездерде мына жерде айнада тегіс асфальт жатты деп айтудың өзі қиын. Қазір ізі де қалмапты. 30 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген. Мынадай көліктер жауынды күндері ми батпақтан мықшыңдап әзер өтеді екен. Жаңбыр жауғанда, қар жауғанда қатты қиын болады. Машина жай жүреді. Сосын көбісі бұзылып қалады жолда, сынады, сонда енді жаман жол нашар болғасын енді белгілі ғой, тағы онда да көп кездеседі. Талайды титықтатқан 400 шақырымның Қызылорда облысына тиесілі 216 шақырымын қайта жаңғырту жұмысы өткен жылы басталды. Жобаны отандық және шетелдік 6 мердігер компания жүзеге асырады. Оның төртеуі бүгінде жол құрылысына қарқынды кіріскен. Қазіргі уақытта енді жаңағы 10 шақырым негіздемен жоғары қабаты дейміз, асфальт төсемесі 10 шақырым салдық өткен жылы. Одан бөлек 140 осы шақырым іске асырылып жатқан, соның 40 шақырымда айналма жолдар салынды. Оны әлде де ұзартамыз. Қазіргі уақытта біз енді осы аталған 4 учаске бойынша 2 учаске асфальт заводымыз тұр. Жаңағы осы 4-ші лот, 6-ші лот бойынша осы май айының басына дейін зауыттарына кеп құрамыз. Жолдың ені 7 метрден 9 метрге дейін кеңейтіліп, 3-ші санаттан 2-ші санатқа ауысады. Күре жол бойында 2 жол айрығы үй жануарларына арналған, жол өткелдері су арнасы өтетін 3 көпір, заманауи талапқа сай 5 санитарлық торап пен 6 демалыс алаңқайы салынады. Беткі қабатқа асфальттың ең бірінші, ең соңғы слойына оған 1200-ден кем болмау керек маркасы. Қиыршық тастарды, әр материалдарды битум болсын, қандай материал, соның сапасын тексеріп, жарамдылығын тексеріп, осы жолға пайдалануға береміз. Сыр өңірі мен Ұлытау арасын жалғайтын ауқымды жобаны 2025 жылға дейін аяқтау жоспарланып отыр. Нұрлан Жақпеков, Ахан Алиев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Орталық сайлау комиссиясының хабарлауынша, елдің басым бөлігінде сайлаушылардың жартысынан көбі таңдау жасады. Тізімге енгізілген азаматтардың 54,19% бюллетен алған. Осы саяси науқанда Қызылорда облысының тұрғындар белсенді болды. Өңірде сайлаушылардың 67,21% дауыс берген. Одан кейінгі орында 65,25% бен солтүстік Қазақстан, Жамбыл облысы тұрғындарының 65,21% дауыс беру құқығына іске асырған болатын. Қазақстанда бақылаушылар институты қалыптасып келет. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Жиында қоғамды қозғалысты ұйымдастырды. Ұйымдық тұрақтылық пен сайлау процедурасының қатаң сақталуын қамтамасыз ету мақсатында сайлаудың өту барысы бақылады. Қоғамды қозғалыс 5000-ға жуық байқаушы дайындапты. Олар еліміздің 25 қаласында орналасқан 3000-нан аса сайлау учаскесін қамтыды. Үміткерлер арасындағы бәсеке, саяси тартыс қалыпты. Жағдай бұл сайлаудың жаңа бағытқа бет алған көрсетеді, деді саясаттанушы Мақсат Шахау.
Соңғы 19 жылда елімізде болмаған өте тартысты аралас сайлау жүйесі арқылы бізде барынша әрбір азаматтың қалауымен мейлі партиялық тізімге дауыс берсін, мейлі жеке қайраткерлерге дауыс берсін. Біздің елімізде барынша демократиялық кеңістікті кеңейтетін және әрі қарай келесі жаңалай сатыларға өсіретін бастамасы басталды. Алғашқы есептер бойынша 6 партия толығымен парламентке өту мүмкіндігіне ие болып отыр. Сондықтан бұны біз дұрыс бағыт, дұрыс бастама деп қабылдауымыз керек. Аманат партиясының белсенділері сайлау науқанында барлық қалалар мен елді мекендерде үлінген үгіт насихат материалдарын қайта жинады. Саяси ұйымның атқарушы хатшысы Елнұр Бейсенбаевтың айтуынша, партиялықтар осылайша жергілікті коммуналдық қызметтердің жұмысын жеңілдетуді ұйғарған. Және бұл өзгенің еңбегін бағалап, айналаға қамқорлықпен қараудың белгісі. Аманаттықтар елдегі өзге партия өкілдерінде осындай акцияға қатысуға үндеді. Айта кетерлігі, Аманат партиясының еріктілері сайлау науқаны барысында ел бойынша 6 миллион дана үгіт материалын аулалар мен жарына тақталарына сондай-ақ адам көп шоғырланатын орындарға ілген болатын. Наша цель помочь. Мақсатымыз коммуналдық қызметтерге жәрдемдесе отыра сайлау мәдениетін арттыру, адамдарда теріс пікір туындамас үшін тазалықты қолдау. Сайлау науқаны кезінде үгіт-насихат материалдары көп болды. Сайлау өткеннен кейін соның бәрін жинап шығатын әрбір тұрғын көрсетеміз. Қазақстан тарихында тұңғыш рет 6 партия парламентке өтті. Олар сайлаушылардың 5%-дан астам дауысын жинады. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошан осылай деді. Ол партияластарын сайлаудағы жеңісімен құттықтап, алдағы жұмыста сәттілік тіледі. Аманатқа сенім артқан халыққа алғыс айтты. Үгіт-насихат барысында 4 миллионнан астам адамды қамтыған 40 мыңнан астам іс-шара өткізілген. Әділ әрі өте әдемі жеңіс болды деп мен есептеймін. Таза тең бәсекеде жеңіске жеттік. Ең бастысы президент реформаларына деген халықтың сенімі. Осының бәрі біздің ортақ жеңісіміз. Әрине ең алдымен партияға шынайы үміт артып, сенімін ары көрсетіп, аманатын жүктеп отырған бізге, халқымызға, сайлаушыларымызға басымызды иіп, рахметімізді айтуымыз қажет деп мен ойлаймын. Саяси сынға түскендер кім? Олар бұған дейін қай салада жұмыс істеп, қандай жетістікке жетті? Осы сұрақтарға жауап беру және парламент пен мәслихат депутаттығына ұсынылған кандидаттармен таныстыру мақсатында жастар үні блогы құрылған еді. Құрамда еліміздің танымал журналистері кірген блог бір ай бойы 100-ден астам кандидатты үгіт-насихатсыз таныстыруды қолға алған. Әр журналистің әлеуметтік желілерде аудиториясы кең, сондықтан сайлауға түскен кандидаттарды халыққа жақынырақ таныстыруды әркім өз платформасын тиімді пайдалана білді. Бүгін олар арнайы брифинг ұйымдастырып, бір ай жүргізілген жұмыстың қорытындысын шығарды. Бұған дейін танымал тілшілер сұхбатқа шақырған кандидаттардың арасында белгілі блогер Дәулет Мұхаев та бар. Протоколдардың барлығын қарап отырсақ, 167 округтің басым бөлігін барлығында жеңіске жеткенбіз. Оны көрсетуге болады. Сондықтан бір 10-15 минут бұрын әлеуметтік желіден өзім сүйіншімді сұрап сұрадым, бірақ ресми мәліметті әлі де күтеміз. Ақшыда дауыс беру енді аяқталды. Нақты айтқанда Астанадан 13 сағат артта Сан-Франциско қаласындағы сайлау учаскесі әлем бойынша ең соңғы болып жабылды. Бұл туралы Вашингтондағы меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен хабарлады. Тынық мұхиты жағалауындағы Калифорнияда орналасқан бұл шаһарға елдің батысындағы Орегон, Вашингтон, Невада секілді жақын штаттардағы отандастарымыз келіп дауыс берді. Қазір бюллетендерді санау басталды, ал бірер сағат бұрын дауыс беру аяқталған Вашингтон мен қазақтар көп шоғырланатын Нью-Йорктағы сайлау комиссиялары бюллетендерді санап бітіп, хаттамасын шығарып үлгерген. Оған қарағанда Вашингтонның өзінде дауыс беру құқылы азаматтардың 80%-ден астам сайлауға қатысқан. Енді көп ұзамай сыртқы істер министрлігінің арнайы өкілі үш сайлау учаскесіндегі бюллетендерді Астанаға алып келеді.
Германияда да бюллетендер саналды. Берлинде сайлаушылардың 65% дауыс берді. Өзінің конституциялық құқығын пайдаланғандардың ішінде студенттер, осы елде жұмыс істеп жүрген қазақстандықтар, дипломаттар және олардың отбасылары бар. Германиядағы отандастарымыз Берлин майындағы Франкфурт және Мюнхенде ашылған сайлау учаскелерінде дауыс берді. Келген сайлаушылардың саны өте жоғары, біз өте ризамыз. Енді сайлаушылардың арасында бізде Берлинде жұмыс істейтін қазақстандық азаматшылар және азаматтар бар, қазақстандық студенттер Берлиндегі және басқа қалаларда оқитын жас студенттер, сонымен қатар осы Берлинде істейтін дипломаттар және олардың отбасы мүшелері, немесе іссапармен жүрген кісілерді келіп дауыстарын берді. Грузияда қазақстандықтарда сайлауда өздерінің таңдауын жасады. Бұл елде жалғыз сайлау учаскесі жұмыс істейді. Дауыс берушілердің ішінде жастар, әсіресе студенттер мен осы мемлекетте саяхаттап жүрген отандастарымыз көп болды. Парламенттік сайлау қазақстандықтар үшін өте маңызды, сондықтан отандастарымыз демалыста жүрсе де, уақыт тауып өздерінің азаматтық ұстанымдарын білдірді. Ең бірінші болып Грузияға сапармен, туристік сапармен келген Қазақстан азаматтары дауыстарын берді. Сайлау Наурыз мейрамының алдында өтіп жатыр. Қазақстанда ұзақ мейрам күндері, соған байланысты осы Грузияға қыдырып келген Қазақстан азаматтары да дауыс берді. Яғни есепте тұрған, консулдық есепте тұрған азаматтардан да басқа Қазақстаннан уақытша келген адамдар дауыстарын берді. Биыл ұлыстың ұлы күні ерекше. Әдетте Астанада қар жататын, бұл жолы көктем ерте келгендей. Жалпы Наурыз жаңа сипатқа ие болды. Кең көлемде тойланып, жалпы халықтық мейрамға ұласты. Журналистер қауымыда мерекені сән салтанатымен атап өтіп жатыр. Қазір әріптесім Қорған Қонысбайұлы Наурыз тойына бізбен байланысқа шыққалы тұр. Қорған, қайырлы күн, мейрам құтты болсын. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, ассаламу алейкум, қазақ елі, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Міне, бүгін Қазмедиа орталығының бірінші қабаты қазақ ауылында айналды десек болады. Он шақты киіз үй тігіліп, дастарханымыз жайылды, ұлттық тағамдарымыз ойылды. Мына жақта ұлттық ойындардан атап айтсақ, арқан тартыс, асық ату, ләңгі кебуден жарыс өтіп жатыр. Қазір міне ұлттық киім киіп, сұлу болып тұрған ханымдармен сұхбаттасайық. Саламатсыздар ма? Мейрам құтты болсын. Қандай мекеме, қандай ұжым? Қазақстандық қоғамдық даму институты. Мына астың барлығын өздеріңіз дайындап әкелдіңіздер ме? Иә, барлығын да өзіміз дайындадық. Мұнда тек қана біздің қазақ халқының астары емес, жаңа бізде басқа ұлттың тағамдары да бар. Біздің коллективімізде немістер де бар, чуваштар да бар. Сондықтан солардың да дәмдеріне араластырып қойдық. Сосын арнайы Наурызға манағы сарқытта дайындадық. Әдейі осынша Маңғыстаудан балғаймақ алғыздық. Барлық өңірден жалпы біз мана дастарханды осылай жайғанымыз төрт регион. Вот здесь обрежете, қайтадан бастаймыз қазір. Бұл тікелей эфир, жалғастырып айта беріңіз. Жаңағы әр өңірдің тағамдары қойылған дейсіз ғой, иә? Әр өңірдің манаға төрт өңірді бөліп, тағамдарын барлығын араластырып салдық. Рахмет, Наурыз құтты болсын. Міне, рахмет, Наурыз көже ұсынып жатыр. Бұл енді біздің мейрамымыздың ең бір нақышы деп айтсақ болады. Жеті түрлі тағамнан жасалатынын білеміз. Енді дәм татып көрейік. Керемет. Наурыз құтты болсын. Рахмет. Өте тамаша. Міне, барлық ұжымның осылай өздерінің
қолдан жасаған бұйымдарын ұлттық тағамдарымызды алып келіп, көпшілікке таныстырып, ұсынып жатқанына куә болдық. Ал мына жақта осы ұлыстың ұлы күнімен құттықтауға жаңа ғана ақпарат және қоғамдық даму министрі келген еді. Дархан Қыдырәлінің алдынан шығып, сұхбатқа тартып көрейік. Дархан Қыдырәлі қазір міне ұлттық ойыннан болатын, атап айтқанда қол күрестіруден болатын осы бір жекпе-жекті тамашалап тұрған сәті. Министрді сұхбатқа тартайық. Міне алдарыңызда қазір хабар агенттігінің төрағасы Берік Уәлиұлы қол күрестірді. Ал мына жақта Дархан Қуандықұлын сұхбатқа тартайық. Ассалаумағалейкум, наурыз құтты болсын. Тікелей эфирдеміз, хабар 24. Осы сәтте қалың елді мейраммен құттықтап өтсеңіз және жалпы наурыз дегенде бұл енді көже ішіп ыдыс босату деген бір түсінік болатын. Ал соңғы кезде бұл мейрам жаңаша бір сипат ала бастады. Оның үстіне міне журналистер үйінде кең көлемде осы тойды ұйымдастырып отырсыздар. Бұның өзінің бір мәні, мақсаты бар шығар. Рахмет, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Енді ұлыстың ұлы күні деп бекер айтпайды, өйткені бұл жаңаның басы, жаңарудың басы. Сондықтан жалпы күн мен түн теңеліп қана қоймайды, ел ырысқа кенеледі. Биыл мемлекет басшысы осы ұлыстың ұлы күнін жаңаша өткізудің концепциясын жасауды тапсырған болатын. Сондықтан біздің министрлікте осы журналистер қауымы жалпы министрлік ұжымымен бірге наурызды жаңаша атап өтіп жатырмыз. Бұл шын мәнінде ырыс пен ынтымақтың, береке мен бірліктің бастауы. Сондықтан ұжым араласады, осындай түрлі спорттық шаралар өтіп жатыр. Оның үстіне кеше ғана мәжіліс пен мәслихаттың сайлауы өтті. Бұл былтыр наурыз айында басталған мемлекет басшысының ауқымды реформаларының заңды жалғасы болатын. Сондықтан біз бүгін осы мәжіліс мәслихат сайлауынан кейін жаңа қуатты Қазақстанға қадам бастық қой деп үміттенеміз. Биылғы қоян жылы құтты болсын. Жалпы соңғы кезде осы ұлыстың ұлы күні жаңаша бір сипат алды, кең көлемде тойлана бастады деп айта аламыз ба? Әрине, қазір наурызды барлық ұжымдар, сонымен қатар жалпы бұл тек қана қазақ халқының емес, еліміздегі әртүрлі этностарды да біріктіретін мереке, бүкіл түркі халықтарында ортақ мерекеленеді. Бізде Қазақ радиосы мысалға бүгін ауқымды бүкіл түркі елдерімен ортақ марафон ұйымдастырып жатыр. Біздің телеарналарымызда осы наурыздың мән мағынасы кеңінен айтылып жатыр. Сондықтан биылғы наурыз мына оразамен де сәйкес келіп отыр. Сондықтан оның рухани мәні де зор ғой деп ойлаймын. Наурыз құтты болсын. Рахмет. Құрметті көрермен, бұл қазмедиа орталығының бірінші қабатындағы наурыз мейрамы, той жалпы тілмен айтқанда мұнымен бітпейді. Қазір міне ұлттық асымыздан құрметті қонақтар нәм татады. Бұдан кейін әлі де ұлттық ойындардан жарыстар өтеді. Шамамен бұл той әлі де 2 сағатқа созылады деп айтуға болады. Жанар, мендегі ақпарат осы, сөз өзіңізде. Қорған ақпаратыңызға рахмет. Береке тағы да құтты болсын. Біз жалғастырайық. Бас мүфти әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен азық түлік бағасын 10%-ке төмендетуге шақырды. Бірер күннен кейін, яғни 23 наурызда Рамазан айы басталады. Биылғы пітір садақасы жан басына 535 теңге болып бекітілді. Оның мөлшері еліміз бойынша 2 келі ұнның ортақ бағасы негізінде белгіленді дейді Наурызбай Қажы Тағанұлы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте. Ол Рамазан айында халықты қайырымды істерге белсенді атсалысуға шақырды. Әсіресе кәсіпкер азаматтарға арнайы үндеу тастады. Осы ретте кәсіпкер азаматтарды да, сауда орталықтарының басшыларын қасиетті айдың құрметі үшін халқымыздың тұрмыс жағдайын ескеріп, әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен азық түлік бағасын мүмкіндігінше 10%-ға дейін төмендетіп, жеңілдік жасауға үндеймін.
жақсы амалдарыңыз өздеріңізге еселеп жақсылық болып қайтатынында күмән жоқ. Мұндайда халқымыз қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресін демейме. Егер біз біреуге қайырымды болсақ, Алла қаласа бізге, Алла ол ісімізге еселеп, дүниемізге береке береді.